Өзге тақырыптар Лондонда әлемге әйгілі классикалық өнердің қас шеберлері, қазақтың музыканттары туралы деректі фильмнің тұсаукесері өтті. Эльвира, Элеонора және Альфия Нақпековалар әлемдегі ең үздік фортепианалық триолардың бірі. Мәскеуде консерваторияда оқып, халықаралық байқауларда үздік деп танылған, шығармашылық еркіндікті аңсаған таланттар батысты бағындыру үшін елден жырақ кетеді. 80-ші жылдардың соңында Лондонда бастары бірігеді. Бүгінде шетелде Бековалар триосы деген атпен танымал фильмдер, виртуоздардың осы өмір жолы баяндалады. Ухватить вот эту динамику довольно-таки сложно в коротком фильме. Адамдардың өмірін қысқа деректі фильмде көрсету және өткен тарихқа терең үңіле білу өте қиын. Бұл тұрғыда туынды сәтті шықты деп ойлаймын. Режиссер мен шығармашылық топтың еңбегі орасан.